VK-да бір себептермен өз аудиозапись, тобымызды және басқа заттарымызды жасырғымыз келеді. Оны түсінуге болады. Жалпы, сіз де Google Chrome деген браузер бар, соған кіресіздер, ВКонтакте логин пароліңізді жазасыздар vk.com-ға, одан кейін жанында настройки деген бар. Танысып кетейік. Жалпы, көбісі осыны біле бермейді. Міне, приватностьқа кіреміз. Приватностьқа кіргеннен кейін, міне, кто видит основную информацию моей только друзья деп қойдым. Яғни, мені танымайтын адамдар, менің достығымда жоқ адамдар, маған керек емес адамдар, олар мен туралы информация біле алмайды. Соның үшін туған жылым, қайда дүниеге келдім, яғни сіз қайсын жазып кеттіңіз, соны көре алмайды. Только друзья деп қойдым. Сіздерді всем пользователям деп тұрады, всем пользователям только друзьям деп қойсаңыз, достарыңыз көре алады. Ешкімге көрсеткіңіз келмесе, только мне дейсіз, тек қана өзіңізге көрінеді, яғни барлығына жасырып қоясыз. Келесі, кто видит фотографии, на которых меня отметили? Бұл да өте сондай бір картада көбісі отметить етеді, яғни бұл ондай маңызды емес, сонымен келесі. Кто видит видеозаписи, на которых меня отметили? Бұл да ондай, только друзьям деп қойыңыз, бұл былай айтқанда бір белгі қойып кетеді, яғни бір видеоларда, себебі бұл ондай алып баратқан атақты функция емес, сондықтан көп тоқталмаймыз ондайға. Кто видит список моих групп дейді? Бұл өте керек, только мне дейм, себебі топтардың барлығы сіздерде ол өте керек функция десем болады. Яғни сіз қай топтарда тіркелдіңіз, соны барлығы көре алады. Ол үшін только кто видит список моей группы, только я деңіз, бірақ сіз егер барлығы көрген қаласаңыз, сен пользователге қоясыз, немесе досыңыз көрген қаласаңыз, только друзьям дейсіз. Только мне деп қойдым, қай топтарға жазылғаным, себебі мен жасырғым келеді. Кто видит список моей аудиозаписи, бұл сондай бір қызық, мен ойлаймын, всем пользователям деген жақсы, себебі не музыка тыңдайтын, бұл сондай бір керек көбіне, себебі қызық көреді. Сізде бір өзіңіз қандай музыка тыңдайтыныңыз халыққа көрсеткіңіз келеді, сондықтан всем пользователям деп қоюға болады. Ал егер өз музыкаңыз жасырғыңыз келсе, только мне деп қоясыз. Егер тек достарыңызға қаласаңыз, достарыңызға только друзьям дейсіз. Арнайы достарыңызға қойғыңыз келсе, некоторым друзьям деп осылай бір досыңызды таңдайсыздар. Яғни некоторым друзьям, яғни өзіңіз қалайтын бір досыңыз болады тек. Кого видит список моих друзей дегенді айтып кеттім, біліп жүремін де бар, досты қалай жасырады. Яғни достарды жасырып қоюға болады, біліп жүремін де бар, қарап шығыңыздар. Ай, бетпеңіздер, кішкене жалғастырамыз. Жалғастырамыз. Кто видит чужие записи на моей странице дейді. Яғни, сіздер басқа жақтан, мысалы, танымайтын адамдар, сіздің, мысалы, туған күніңізбен құттықтап кетуі мүмкін, немесе басқа да бір запис тастап кетуі мүмкін стенаңызға. Мысалы, қараңыздар ол былай. Міне, мысалы, қазір көр жүрейік. Я осы записьтерді, яғни сіздің достарыңыз емес, басқа да достарыңызда жоқ адамдар оны көре алмайды. Яғни не тастаған, бұл да өте керек функция десем болады. Келесі, кто может оставлять записи на моей странице, бұл өте керек, только друзья деп қойыңыздар, себебі керек емес танымайтын адамдар барлығы тастап кетсе, ол тағы да сіздің стенаңызды былай айтқанда керек емес записи тастап кетуі мүмкін, соның ішінде жарнама да болуы мүмкін. Яғни кез келген адам жарнамасын тастап кетсе, сіздің стенаңыз өте сондай бір көрінісі жаман болады. Сіздерде друзья болуы мүмкін, немесе только друзьям болуы мүмкін. Только мне десеңіз, тек өзіңіз жаза аласыз. Барынша только мне деңіз, яғни ешкім қалдырмайтындай, ал туған күні болсын, оны ашық қоюға болады. Себебі туған күнде жеке емес, сізді стенаңызға туған күнімен құттықтап кетеді. Келесі. Кто видит комментарий к записям деген, только друзья деп қойған жақсы, себебі, мысалы, мен бір запис жаздым, маған достарым пікір жазып кетті сол записке, оны кез келген адам көре алады, егер сіз только друзьям дегенді қоймасаңыз. Келесі. Кто может комментировать мои записи деп керек, только друзья қойыңыз, яғни тек достарыңыз сіздің жазған посттарыңызға пікір жаза алады. Всем пользователям десеңіз, барлығы жаза алады. Друзья друзьям, яғни достарыңыздың достары жаза алады. Только мне тек өзіңіз жаза алады. Только друзьям десе тұрса болады, яғни сол да жеткілікті. Связь со мной. Келесі.
кто может писать мне личные сообщения? Всем пользователям деген қойсаңыз жетті жақсы, себебі танымайтын адамдар жазады, бірақ яғни достарыңызға қосылмай-ақ жаза береді. Егер достыңызға қосылып, сосын жазған қаласаңыз, только друзьям деп тұрады. Друзья, друзьям деп тұрса, онда подписаться деген болар. Никому, ешкім жаза алмайды. Тек бұрынғы сообщение жазғандар, бұрынғы осы қазір мен осылар жазған адамдардың жаза алады маған. Яғни архивтар қалып қойса приватность келесі, кто может писать мне личные сообщения, таныстық, кто может приглашать меня сообщу, никто деңіз, яғни сіздерек топтара келе береді. Мысалы, осы адам мына топқа шақырып жатыр, мына топқа шақырып жатыр, тіпті кәм, мазаңызды алады, никому деп қойыңыз, келесі. А каких заявок друзья приходят оповещения от друзей? Осы, от друзей, друзей десеңіз, сізде подписаться деген тұрады. Кому в интернет видно моя страница? Бұл да өте керек, мына қараңыздар. Тіпті бізде болады, мысалы, сіздің есіміңізді жазады, бұл поиск гиганттары Яндекс пен Гуглда. Мысалы, мен Асан Естаев десем, мына логин тұрады. Яғни мына логин бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Всем десеңіз, қазір мен всем деп қойдым. Логиным банаға Яндекс пен Гуглда тұрады. Ал енді всем, кроме поисковик сайтым десеңіз, Яндекс мен Гуглда сіздің атыңыз тұрмайды. Алдағы уақытта ол кетіп қалады. Яғни сіз, мысалы, Асан Естаев деп жазса, мен мынау бірінші тұрады. Ал егер всем, кроме поисковик сайтым десем, болды. Онда сіз Яндекс пен Гуглда шықпайды атыңыз. Только пользователям ВКонтакте десең, тек қана ВКонтакте қолданушыларына сіздің аты жөніңіз шығады. Яғни ешқайсы сайтта сіздің аты жөніңіз көрінбейді. Достар, бұл ВКонтакте өзіңіздің жеке құқыңыз, бұны көбісі біле бермейді. Яғни бірдеме білсеңіз, лайк басып қойыңыздар және біліп жүремінге жазыңыздар. Және достар, видеоның астында біздің интернет дүкеніміз бар. Интернет дүкені түрлі тауарлар сатып алуға болады. Міндетті түрде жазылып қойыңыздар және әртүрлі видеолар, әртүрлі мен тіпті видеода көрсеткен әртүрлі тауарлармен таныса жүріңіздер. Сау болыңыздар, достар.